Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sizlerden çok vaktiniz almayayım. Üç hadis kana okuyayım inşallah. Sosun efirin sonunda sıra cevap bulat. Eğer de sıra. Sıraklarınız olsa inşallah. Kaysanızlar bulat birse. Dersi biz sol Riyad-ı Salihin kitabını okudarga cevastırık. Murakaba babındamız biz. Yani Allah Ta'ala'nın baklap durun, sezinu babı. 9. hadis. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه أبو يعلى شداد بن أوس تان جد كذل جن حديثه پیغمبر صلى الله عليه وسلم من جدده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وقص بلاد وايتات الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت عقلدا زيرك آدم ديجن مزديد وول وز نفسسن يسيب كتارتب Ölümden keyingi vaqtqa, ölümden keyingi ömirge amal etkeni deydi. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. Al elsiz adam degenimiz deydi. Elsiz degenden maqsad ya'ni özine farz bolgan, özine istew mindet bolgan narsalarni terk etuşu elsiz Müslüman da etkiler. Aytkanda namaz okumaydın, kulsuluk, Allah'ın altındağı kulsuluğun jasamaydın adam da etkiler. Sonday elsiz adam deydi. Ol, men etbe'a nefsehu hevâhe. Özün deydi, özün. Kümül kalavuna yergizip ve temenna alallah. Süte tura Allah Ta'ala'a ümit tartatın adam deydi. Bunday adamdı Peygamber Aleyhisselam Әлсіз, әлжуаз адам деп жатыр. Бұл хадисті Тирмизи риwayat етеді, жеткізеді. Жақсы, бұл енді хадистен біз алатын қандай пайда бар бізге? Алейкум салам. Алатын пайда уджубул ахзи бил хазми маа нафси ва мухасабатиха дейді. Яғни адам баласы өз нәпсісін Қатан түрде қолға алып, есепке тарту керек екен әрқашанда. Еткені, пайғамбарымыз не деді жана? Ақылды зерек адам дейді, ол өз нәпсісін есепке тартып, және де өлімнен кейінгі өмірге дайындалатын адам дейді. Соған амал ететін адам дейді. Мен сол сияқты бізде әрқашанда өз-өзімізді есепке тартып тұруымыз керек. Айына бір рет болсын. Немесе аптасына бір рет па? Жоқ әлде болмаса жылына бір рет па өз-өзімізді есепке тартып тұрмыз екен. Яғни осы уақытқа дейін мен не істедім? Қандай амал істедім? Қандай Алла разылығы, Алланың разылығына жетелейтін амалдар істедім деп өз-өзімізді есепке тартып, өз-өзімізді бақылап отырғанымыз дұрыс. Әлитияны би уаджибил убудия. Неде қалай есепке тартасыз? Сіз Аллах Тағаланың алдында құлшылық амалдарыңды жасау арқылы есепке өз-өзімізді тартуымыз керек екен. Қаншалықты мен Алланың разы болатын амал жасап жатырмын. Соның барлығын есепке тартып қадағалауымыз керек. Ва адамир рукуни илал аманил казиба вал ауха вал аухамил хадиа. Және де адам өзінің нәпсісін есепке тартумен қатар мына өтірік армандарға жалған қиялдарға еріп кетуден аулақ болу керек. Бізді алдайтын жалған армандар бар, бітпейтін. Армандамайтын адам жоқ қой, бірақ кейбір армандарымыз бар, ол мүлдем орындалмауы да мүмкін де. Сізді өтірік қиялға, бір не, иллюзияға жетелей беретін ойлар, армандар бар. Міне осындай қиял, армандар Сізді Раббыңызға құлшылық етуден тосып қоймасын дейді. Біз кейде армандаймыз. Бізде де қиялдар бар да. Намаз оқысы келмейтін адам жоқ, барлық намаз оқысы келеді. Бірақ Аллаға бойсынып, бір идеальный болып жүруді бәріміз қалаймыз да. Бірақ сол бір күнді тосамыз. Шіркін, Алла бұйырса, сондай бір арманым бар менің. Құдай қаласа қажылыққа барғым келеді. Осы Алланың бұйырған амалдарын орындап
бір жақсы бір салихал адам болуым керек деп сондай бір жақсы-жақсы армандарды қоямыз. Бірақ соған қашан біз амал етеміз? Соған қашан біз әрекет қыламыз? Ол бір үлкен сұрақ та. Сол сияқты кейбір бізде жалған армандарымыз кейін істейім ғой, кейін ертең дегендей бір армандарымыз бізді алдап кетпесін. Міне осы нәрсе айтып Әлсіз адам, ол әлсіз адам бір болмайтын ойларға, қиялдарға еріп, Аллах Тағала үміт ата береді. Е, Аллах Тағала кешірімді ғой, мейірімді ғой деп. Сөйтіп амал жасауды тәрк етіп қояды. Сөйтіп нәпсінің қалауларына еріп жүре береді екен. Өкінішке қарай. Жақсы, иншалла бұл сұрағыңызға берсе, эфирдің соңында айтамын. Енді екінші хадис. Ан Аби Хурайра радиаллаху анху. Жаңа хадиске келетін болсақ, Аллах Тағала адамның істеген амалына қарай сауап береді екен. Армандаған, ойлаған, қиялдаған нәрсесіне қарай емес. Қиялдаған, армандаған нәрсе ол сауап болмайды оған. Мысалы, мен пәленше күні намаз оқиым. Құдай қаласа пенсияға шыққан соң намаз оқиым деп армандауыңызға сауап жоқ сіздің. Сіздің істегеніңізге сауап жазады екен Аллах Тағала. Міне осы нәрсені назарға ұстау керек екен. 8-ші Ан Аби Хурайра радиаллаху анху. Абу Хурайра радиаллаху анху жеткен хадисте қала Расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам. Аллахтың елшісі пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтады. Мин хусни исламил мар'и таркуху ма ла яънихи. Адамның ең көркем исламның көрінісі дейді. Ол өзіне қатысы жоқ болған нәрсені тәрк етуі дейді. Бұл хадис Тирмизи және де басқа ғұламалар жеткізеді. Енді бұл хадистен алатын нәрсе не? Адамның ең көркем исламы дегенді қалай түсінеміз? Ең көркем исламы дегеніміз ол на исламның кемел және де тұрақты болған көрінісі екен. Исламның кемел әрі тұрақты болған көрінісінен бөлек не нәрсе? Өзіне қатысуы болмаған нәрсені тәрк ету. Ол деген сіздің қажетіңіз болмаған, сіздің бір қажеттілігіңіз, зарурлік жағдайыңыз болмаған нәрсеге адам не араласпау керек екен өзіне қатысылмағаннан кейін. Енді бұл хадистен алатын бізге қандай пайда бар? Алал инсани айяштағила бима фихи салахуху маашан ва маада. Жалпы адам баласы өзінің бұл дүниеде және де ақыретіне пайдалы болған нәрсеге ғана шұғылдану керек. Өзіне қатысы болған нәрсемен ғана айналысу керек деп айтқанда. Ал мысалы біреудің әңгімесіне құлақ тұру, өзіне қатысы жоқ болған нәрсеге араласып, мысалы бір екі адам сөйлесіп отыр бір-бірімен, екеуіне өздеріне қатысты әңгіме де, сізге қатысы жоқ. Ал сіз келіп арасына жағаласып, не деп отыр? Не деп отырсың? Қалай деп арасына, әңгіменің арасына келігу, ол мұсылман үшін жатқылық. Сондықтан өзіңізге қатысы жоқ нәрсені бас қатырмаңыз оған. Ақыретіңізге, дүниеңізге қатысы жоқ па, ол әңгіме, ол бір зат бас қатырмаға жет жоқ. Енді тағы да бұдан түсінетін нәрсе, "Ва йу'риду амма 'ада залика мимма ла яхтажуху ва ла янтафи'у бих". Және де өзіңіздің қажеттілігіңіз болмаған, сізге пайда бермейтін нәрсеге не істемеу керек дейді. Сондай нәрседен бас тарту керек. Бет бір көрген ондай нәрседен. Мысалы, Facebook-ты ашып, немесе жаңа Instagram-ды ашып қарайтын болсаңыз, біреудің өмір баянын жанды, мысалы, фото салса бір жұлдыздар, соны талқылап кетеді адам. Біреу жамандайды, ол жамандағанда біреу комментарий жазады, ана ұрыс бышт болып атады да. Біреу үшін біреу қырлатады негізі. Өзіңізге қатысы жоқ нәрсеге араласып отырады кейбір адамдар. Өзіне қатысы жоқ болған нәрсеге араласып отырады өкінішке орай. Оның барлығы мұсылман үшін жатқылық. Сіз өзіңізге, дүниеңізде, өзіңізге және де ақыретіңізге пайдалы болған нәрсеге ғана араласу керек. Сол нәрсемен ғана сіз байымдап, сол нәрсемен ғана айналысу керек екен. Ал өзіңізге қатысы жоқ болған нәрсе араласпай қойыңыз. Керісінше ондай нәрсе дейді, өзіңізге қатысы болмаған нәрсе. Ол адамның өзіне зиян болуы мүмкін және де не зарары беруі мүмкін дейді. Және ва алла ятатаффала би шууни гайрихи. Және де біреудің ісіне араласу ол дұрыс емес деп отыр. Фа инна залика мин камалил истиқама. Не осындай нәрсеге, осындай нәрседен аулақ болған
Müslüman adam, şınay özüne gana katısı boğan nersemen aynalasqan adam, ne ol özünün imanının, özünün ustanıp jürgen İslam dininin en körkem beynesi bolup esептелет. 9-cı hadis. 9-cı hadis tawqiq. An Umar radiyallahu anhu. Umar radiyallahu anhu'dan jetken hadis anin nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den jetkizgen hadisti bulay aytat. Qal. La yus'alu ar-rajulu fima daraba imra'atahu. Yer adam dedi, yer adam özünün ayelin urğanı üçün soralmaydı dedi. Bu hadisti qalay tüsünemiz? Yer adam ayelin urğandığın jayında soralmaydı dedi. Bunu Abu Davud yani başka da Nesai, İbn Mace, Ahmed rahimahumullah jetkizgen eken. Bu hadisten tüsünetimiz Müslüman adam jalpı olan nese. Әйел мен еркек жалпы жұбайлардың арасында болатын жайт оқиға ол сыр болып сақталу керек. Біріншіден сыр болып сақталу керек. Және де мысалы әйелдің ұрғаны үшін ер адам сұралмайды. Адамдар арасында сұралмайды. Мысалы тіпті көршінің өзі келіп немесе бастықтың өзі келіп сен әйелді ұрдың ба, сен бүйттің ба деп ешкім сұрауына хақысы жоқ. Ешкімнің сұрауына хақысы жоқ. Өткен ол отбасылық сыр өз ара қалу керек, сақталу керек. Және де ли аннаху қад якуну лил асбаб ал истихбаб. Истихя ал истихя мин зикриха. Және де бұл нәрсені қараңыздар, мына нәрседе қысқаша түсіндіретін болсақ, неге сұрамайды деп отыр, бірақ ол сұрамайды деген нәрсе, ондай болса болды, ер адамдарға әйелін ұра беруге болады деген сөз емес. Бұл жердегі мақсат ер адам бір көршін біліп қояды екен. Анау ертең менен сен әйелді ұрып жүрсің ба деп сұрап қоям екен деп әйелін ұрудан тосылмау керек. Керісінше бұл жерде бұл хадисті түсінетініміз ертең Алланан да сұрамасың сен. Аллах сені көріп тұр. Аллах сені біліп тұр деген түсінікті ұялату үшін пайғамбар сам болса айтып отыр осы жерде. Ер адам әйелін ұрғаны үшін сұралмайды дейді адамдар арасында. Бірақ Аллахтың алдында міндетті түрде сұраламыз біз. Бұл нәрсені енді бұл жерден түсінетініміз сол. Ер адам не істеу керек дейді? Әйелін тәрбиелеуде жауапты ер адам. Әйелін тәрбиелеуде. Және де әйелін қадағалауда, бәрін де тәрбиелеуде ер адам не жауапты? Бұл жерде ұрмау керек деген түсінік шығып тұр негізі. Сұралмайды дегенде. Енді мына нәрсе, шариғатта әйелді ұра ма, ұрмай ма жалпы ер адам? Ол бір үлкен мәселе де. Өйткені бұл хадисте айтылмасы ұрмау керек деп тұр. Бірақ Аллах Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде не дейді? Егер де шектен шығып жататын болса, уағыз айтыңдар дейді. Егер уағыздарыңа көнбейтін болса, ұрыңдар деп келетін аят бар. Оны ешкім жоққа шығармайды өйткені аят. Бәріміз мұсылманбыз, аятқа иман келтіргенбіз. Бірақ енді ұрғындар дегенді қалай түсінуге болады? Ғалымдарымыз айтады екен. Ұрғындар дегенде бетін көгертіп, көгала қойдай болып, бір жерін сындырып, зұлымдық жасау емес дейді бұл жерде ұру деген. Ұру дегенде ол ұру бар, бірақ қалай ұру? Мысалы біздің аталарымыз да қамшыны іліп қоятын болған жоғары жаққа. Жаңа бәйбішесі артық сөз айтып кетіп шектен шығып баратса, қамшаны көрсетіп қоятын болған. Қамшыны көрдің ба деп. Яғни жалпы ол ұру деген нәрсе бар. Бірақ ұру дегенде қалай айтсақ, енді Ризабек ұстазымыз да осы мәселені қозғап біраз сынның астына алып қойды ғой журналистердің. Ол ақиқатты айту керек негізі. Ол жалпы негізі ұру деген бар, бірақ енді ұруға шақырмайды ғой ешкім. Бірақ шариғатымызда бар. Ол ұру дегенде жаңа шектен шыққан, тіпті бойсынбайтындай болады ғой. Ауызына ие болмайтын дол әйелдер болады жаңағы, тоқтамай сөйлей беретін, айғайлай беретін, қай жерде жүрсе сол жерде айғай шу шығарып жүретін. Міне сондай әйелдерге қатысты не істейді? Қатты бойсынбай баратса, уағызыңа да көнбей баратса, онда ұрындар дейді. Ұрындар дегенде көгеле қылмайтындай ұру керек. Жаңағы майлы жерінен ұру керек дегендей ғой. Ұрғанда дегенде шектен шықпау керек, бірақ қойдым болдым деді ма, тоқтата қою керек. Өзі таяқ деген адамды өзі етеді ғой, есін жиылады ғой өзі. Ер адамдар да біледі, жас кезімізде, бала кезімізде
үлкендерден таяқ жеген кезде есін жинап аласың бірден, қателігін түсіне қоясың. Сондықтан да ол таяқты не айуға намаз үйреткенде таяқ дейді қазақ атамыз. Сондықтан да негізі енді бірақ мен ешкімді ұруға шақырып отқан жоқпын. Жалпы шариғатта осындай ғалымдарымыздың сөздері, ойлары бар. Соны жетісіп отырмын. Жалпы бірақ пайғамбар сөйлесем ешқашан әйелін ұрмаған әйелдерін. Сол нәрсені білу керек. Біздің шариғатымыз рұқсат етеді, өйткені барлығы пайғамбардай болмайды ғой, бірақ шариғатымыз рұқсат. Бірақ пайғамбарымыздың өзі ешқандай әйелін ұрмаған екен. Міне осы нәрсені де біле жүргеніміз өзімізге абзал. Сондықтан пайғамбарымыз мынадай айтып отыр. Ер адам әйелін ұрғаны үшін сұралмайды дейді. Сұралмайды дегенде адамдар арасында сұралмайды. Бірақ бізге не нәрсені мегіз деп отыр? Сен адамдар арасында сұралмайсың. Демек сен Құдайдың алдында сұраласың ертең. Зұлымдық жасап шектен шық, шектен тыс зұлымдық жасап ұрып қойдың ба әйеліңді, балаңды ма? Мысалы, баланы бір әкесі Түркістанның облысында баласын оңбай ұрып жатыр мысалы. Ол сот алдында да сұралады ол. Заң алдында да сұралып жатыр мысалы. Сол сияқты Алланың алдында да сұраламыз. Зұлымдықпен өз қоластындағы адамдарды ұрды ма адам? Ол міндетті түрде сұралады. Әйелің болсын, баласың болсын. Сондықтан зұлымдық жасаудан аулақ болу керек. Бұл жерде түсінгенім хадистен, яғни адамдар арасында сұралмайсың, бірақ ертең Құдайдың алдында сұраласың ғой. Құдай сені көріп тұр ғой деген мағынада жатыр екен бұл хадис. Мен сондықтан да біз біреу көріп тұр, анау көрші көріп тұр, үй артында кісі бар деген сияқты сөздерді жақсы ғой, бірақ біз одан да жоғары түсінікте болуымыз керек та, Құдай Тағала көріп тұр бізді. Құдай Тағала басқарып тұр деп. Міне осындай сенімде болатын болсақ, иншалла әрқашанда біздің амалдарымыз түзеледі деген ойдамыз. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك الله razı olsun. Сұрақтарыңыз бар ма қайтадан қойып жүрсеңіздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатуһ. Ойлақтарға біздерге айтылатын ақыл ғой. Алла razı olsun. Білмейтіндерге құлақтарын алтын сырға дейді. Амин иншалла. Бір пайдасы болды деп ойлаймын сіздерге. Енді жоғарыда келіп те рұқсат болса сафар намазы туралы айтып түсіндіріп берсеңіз дейді. Жалпы енді қысқаша айтатын болсам сафар намазында намаз жалпы 4 рәкат парыз намаздар 2 рәкат болып қысқартылады және де сүннет намаздарын оқымай-ақ қоюға болады. Әрине уақыт болса оқыған жақсы, бірақ сүннет намаздар қысқартылмайды. 4 рәкат па 4 рәкат оқылады. Сапар намаз болу үшін 90 км болу керек жалпы. Қазір фатва бойынша 90 км-ден астам жерге шықтыңыз ба, сіз сапарға шыққан болып есептелесіз. Және де 15 күннен кем, 15 күннен қысқа уақытқа барсаңыз бір жерге, онда қысқартасыз. Ал егер 15 күннен артық уақыт болатын болсаңыз, мысалы бір жерде, басқа бір қалада, онда бара сала бірден қысқартпайсыз, толық оқисыз онда. 15 күннен аз уақытқа барсаңыз ғана қысқартасыз. Не осындай, жалпы, егер де мәсі киген болсаңыз аяғыңызға, онда сапарда жүргенде 3 күн келесіз, шешпей. Ал тұрғылықты адамға бір күн ғана мәсі киеді, одан аяғын шешіп қайта жуу керек. Тек таң намазын оқыса болады. Жо, 5 уақыт намаз оқу керек. Сапарда жүрмей екен деп, жаңағы 5 уақыт намаз мойнынан түспейді. Мұсылман адам үшін 5 уақыт намаз оқу керек иншалла. Оқымаған болсаңыздар бастаңыздар иншалла. Алла Тағала нәсіп етсін сіздерге. Ешқандай қиындық жоқ. Намаз оқып үйренейік деген бізде WhatsApp-та группа бар. Егер де қосам десеңіздер, мен астына жазып кетемін, Серік Жұмаш деген парақшаға хабарласыңыз, менің өзімнің парақшам жеке. Сосын сіздерге ссылкасын жіберемін. Сол жерде намаз оқуға қатысты сұрақтарды қойсаңыздар болады, жауап аласыздар. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Алла разы болсын сіздерге. Алтын уақыттарыңызды бөліп, осылай эфирге қатысып отқандарыңызға Алла сауаптан қылсын иншалла. Бұл да бір жақсы игілі іс қой. Мына стористерді бүйтіп ақтарып жатамыз, небір болмайтын парақшалар бар, небір қалжың әзіл сықақтар бар. Содан қарағанда уағыз насихат тыңдап кішкене Аллаһтың Құран аяттарын оқығанға не жетсін. Қазір үйренуге жайнамаздар шығып жатыр екен. Ол туралы ойыңыз. Иә, электрон жайнамаз деген бар, өте жақсы. Сол электрон жайнамаз алып алсаңыз болады, өте ыңғайлы. Өзім менің анам да сол электрон жайнамаз арқылы намазға жығылып үйренген. Аллаһ шүкір жақсы. Мәселе сапарда жүріп жамағатпен 15 намаз қалай болады? Жамағатпен бас сапарда жүрген кезде егер де бірге оқитын болсаңыз, мысалы сіз имамдыққа шықсаңыз, егер де мысалы өзің сапарда болып,
Ал артынза үйген адамдар тұрғылықты адамдар болатын болса, 4 ракағат оқиды, мысалы, 5 намазында, иә. Онда сіз ескертуіңіз керек бірінші. Бірінші ескерткен дұрыс. Мен сапада жүрген адаммын деп, ше, 2 ракағат қана оқим деп. Сөйтіп намаз оқисыз да, екі жаққа сәлем бересіз, олар бірден тұрып кетеді. Бірақ хадис кітаптарда келеді, жалпы екі жаққа сәлем беріп біткеннен кейін барып айтады дейді. Жанағындай. Атиму салатакум фа инна қаумун сафар деп. Намаздарын тоқтандыр, мен сапар адамымын деп ескерту керек. Намаздың алдында да, намаздың соңында да. Енді бастап оқып, үйреніп жатқан адамдарға болады емес пе тоны? Я, енді намаз таң намазынан бастап та оқи беруге болады. Егер мүлдем намаз оқитын, оқымайтын болсаңыз, мысалы, онда жаңағы мүлдем оқымағанына қарағанда, кей намаз оқып жүрген әрине жақсы. Мүлдем оқымай жүрген адамға қарағанда. Сондықтан таң намазынан бастап, жайлап бастай беріңіз, оқи беріңіз. Сөйтіп, құдай қаласа, басқа да намаздарды да толықтырасыз қалаңыз. Намаз деген өте жеп-жеңіл ғой негіз. Біз өзіміз ауырлатамыз да, өйткені намазға қатысты бізде көп сұрақтар жоқ қой. Біз ойлаймыз, әр 5 уақыт намаздың әр қандай уақыттарына әр уақыт кіреді ғой. Сол кезде дәрет алу керек деп түсінеміз. Жоқ, сіз дәретіңіз бұзылған жоқ па? Келесі намазды сол алдында алған дәретпен намаз оқи беруге болады. Сондай-сондай жеңілдіктер көп. Көбіміз білмейміз. Мысалы, мен де білген жоқпын намаз оқып. Бұрында намазды жалған кезде уақыт жайлап-жайлап түсіндік қой. Өте жеңіл екен негізі, ешқандай қиындықшылық жоқ. Ал имамдықта болмаса, жаңағы сапарға шыққан адам. Онда мысалы үйіп тұрған адам бар, имамдыққа шығып тұрған адам бар ғой, мысалы толық оқиды, 4 ракағат. Ал оған артынан онда 4 ракағат ілеседі. Онда толық оқиды. Мысалы имам тұрғылықты адам болатын болса, онда 5 намаз 4 ракағат толық оқиды ғой. Ал оған артынан ерген, үйіған жаңағы сапарда жүрген адам да толық оқиды. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын сіздерге. Көріскенше иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.